Бұл жалақыларын өсіруді талап етіп, бірнеше күн жер астында отырған кеншілер шахтадан шыға сала үйлеріне бет алды. Желтоқсанның 14-інде кешкісін Шахтинск қалалық соты ArcelorMittal Теміртау компаниясының шахталардағы ереуілді тоқтату туралы арызын дереу қарап, наразылар сыртқа шықсын деп үкіметті. Екі жақ келісті. Бұл жұмыс беруші мен жұмыс арасындағы дау. Мемлекеттің ешқандай қатысы жоқ. Ал егер қандайда бір сұрақтар туындаса, сотта шешілуі мүмкін. Жұмыс беруші соттан адамдардың өміріне қауіп төнбеу үшін шара қолдану сұрады. Менің ойымша, бұл қисынды шешім. Қарағанды облысының әкімдігі ереуілге қатысқан кеншілерді қылмыстық жауапқа тартпауға уәде берді. Компания келіссөз жалғасады деді. Ал кеншілер бір күн демалып қайта жұмысқа кірісетіні айтылды. ArcelorMittal Теміртау компаниясының жұмысшылары 11 желтоқсаннан бастап наразылық білдіріп шахтадан шықпай қойған. Олар жұмыс берушіден айлық өсіруді, зейнетке шығу жасын төмендетуді талап еткен. Нұрбек Түсіпхан, Ғанизат Оспанов, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.